Израильдің жылжымайтын мүлік нарығындағы жағда ел экономикасының тұрақтылығына қауіп төндіруде. 2014 жылғы көрсеткіштерге сараптама жасаған қаржыгерлер осындай қорытындыға келді. Қазір мұнда эконом-кластың бір шаршы метрі орташа бағамен 5000 доллардан басталады. Келесі материалымыз Израильдегі пәтер мәселесінің жай-күйі туралы. Израильде тұрғын үй бағасы соңғы 5 жылда 80%-ға қымбаттады, және де әлі де көтеріліп жатыр. Егер осылай жалғаса берсе, сарапшылар жылжымайтын мүлік нарығындағы баға шарықтау шегіне жете ме деп қорқады. Бұл жағдай экономиканың тұрақтылығына қауіп төндіріп тұр. Өткен жылдың екінші жарты жылдығында біз өсу қарқыны тежелгенін байқадық. Бірақ үкімет мерзімнен бұрынғы сайлауда жария еткеннен кейін баға қайта өсе бастады. Ал біздің банк секторына жылжымайтын мүлік нарығы тарапынан біріншіден құрылыс компанияларын ірі несиелеушісі және екіншіден халыққа басты несие беруші ретінде екі жақты қауіп төніп тұр. Яғни бұл ипотека алғандар мен құрылыс компаниялары қарыздарын төлей алмай тұтас экономикаға кері әсерін тигізеді деген сөз. 2009 жылы израильдіктер жылжымайтын мүлік бағасы қолжетімсіз болғандықтан Тель-Авивтің қақ ортасына шатырлар тікті. Рони Исраилевтің мұнда тұрып жатқанына 3 жылдан асты. Ол үй бағасы түскенше осы шатырды паналай тұрамын дейді. Біз мұнда пәтер жалдауға шамамыз жетпеген соң тұрып жатырмыз. Үй сатып алу туралы ойлаудың өзі қорқынышты. Бәрі удай қымбат. Бұл күйімді ешкімнің басына бермесін, бірақ басқа амалымыз жоқ. Осындай тағы 30 отбасы бар. Олар құрған шатырлар қалашығы үй бағасына қарсы наразылық белгісіне айналған. Шатырда тұрып жатыр деген тек аты ғана. Әйтпесе, бұл жер далада тұрғанмен бірдей. Шатырлар түнгі суықта еш пана бола алмайды. Мұнда адам сияқты жуынатында орын жоқ. ТСН қоғамдық пікірді зерттеу орталығы тұрғын үй бағасының өсуіне кімнің іс-әрекеті себеп болды деген сұрақ бойынша сауалнама жүргізді. Респонденттердің көпшілігі бұл жағдайға Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньягу жауапты деп атаған. Қазір жылжымайтын мүлік нарығындағы сұраныс ұсыныс көлемінен 30%-ға артық. Назерке Абдрахманқызы, Ернат Қашқанов, Динара Бектұрова, Сергей Ауслендер, Израиль.